Баршаңызға сәлем. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз BFS пен DFS. Яғни бұл тақырыптарды біз андай массивтарда, графтарда бір элементтерді іздейтін кезде қолданамыз. Яғни мынаны былай жаттап алсақ болады. Негізі ағылшынша айтады, мынаны go wide, мынаны go deep деп айтады. Яғни біз BFS дегенде былай жаттасақ оңай болады. Мысалы B ғой. Burn, яғни от сияқты қылып, ал DFS деген мысалы deep дегеніміз мысалы бір құдық болса, құдықтың тереңдігін қарайды, ал burn дегеніміз бізден андай от. Енді бұны басқаша қалай көрсек болады? Бізде мысалы мынандай граф бар деп ойлайық. Графта біз мына элементте тұрмыз. Яғни бұл элементтен кейін барлық элементтерді барып қарап шығуымыз керек әрқайсысын. Яғни мына элементтен бастадық. Ал burn дегенде мұнда от сияқты, яғни бір нүктеден былай жан-жағына тарап кетеді да былай. Яғни бірінші осы элементке барсақ, келесі мына элементке барамыз. Одан кейін мына элементке барамыз да, соңында мына элементке келеміз. Яғни реті бойынша жасасақ, 1, 2, 3, 4. Бұл BFS-та. Ал DFS-та тура сол графты сызсам, осылай. Яғни бірінші нүктеден біз бірінші мұнда соңына дейін барамыз да, былай. Біткеннен кейін қайтып келіп, былай барамыз. Яғни 1, 2, 3, 4. Яғни бұны басқаша, егер сіздерге қатты түсінікті болмаса, мен былай ағаш түрінде көрсетсем болады. Яғни осында ағаш бар, ал бізде BFS-та мысалы ана түбірінен бастасақ, мына бірінші элемент, одан кейін оның астындағыларын қарап шығамыз былай. Яғни астыға былай түсіп, одан кейінгілерді қараймыз. 3, 4, 5. Ал DFS-та яғни бірінші түбірден бастаймыз да, соңына дейін барып аламыз. Яғни бір жерде соңына барып біткеннен кейін қайтып артқа қайтып мына жерден келесіне барамыз. 4. Одан кейін барып мында 5, 6. Яғни өздеріңіз көргендеріңіздей, мына біріншісінде біз мына от сияқты, яғни бір нүктеден бастап жан-жағына тай береді. Яғни былай кетті, одан кейін былай барды, соңында былай барады. Яғни ал екіншісінде дип, мысалы бір жерден тереңдікке барып алады, былай барып алды бірінші, одан кейін барып былай барады, одан кейін былай барады. Яғни осындай. Яғни негізгі айырмашылығы осындай, осы екі алгоритмнің. Енді бұларды біз кодта қалай жазамыз? Бұларды жазудың екі түрі бар. Яғни бірінші түрі итератив дейді. Итератив дегеніміз яғни бір жолда жүгіріп шығамыз былай. Қазір оны мысал ретінде көрсетемін. Екіншісі рекурсив, яғни рекурсия қолдану арқылы шығамыз. Яғни бізде бір функция болады, мысалы BFS деген функция бар. Сол функцияның ішінде сол BFS-тің өзін қайтадан шақырамыз. Немесе мысалы DFS деген функция болады. Сол функцияның өзі ішінде қайта шақыру арқылы қараймыз. Яғни рекурсив деген, яғни рекурсия ғой, яғни өзін өзі шақыратын функцияны айтады. Ал екіншісіне келетін болсақ, итератив. Бұл жерде біз BFS-та queue'ді қолданамыз, яғни кезек деген деректер құрылымы. Ал DFS-та stack қолданамыз. Яғни stack пен queue'ді білетін шығарсыздар.
Иә, білеміз, бірақ қолданбаймыз. Енді онда, яғни негізгі түсінікті ма логикасы, BFS пен DFS-тің қалай жұмыс істейтіні? Иә, түсінікті. Енді онда Python тілінде код жазып көрейік. Мысалы, бізде бір граф бар. Яғни граф деген тақырыпты негізі өтпедік, бірақ мен сіздерге жай бір түрін ғана көрсете саламын. Undirected граф деген, яғни ешқайда бағытталмаған граф. Сызып көрейік. Мысалы, бізде мынандай А деген граф бар. Адам, мысалы, былай Б-ға барамыз. Бұдан былай С-ға барамыз. С-тан Т-ға бардық. Т-дан былай мына жерде Е бар дейік. Е мен Б қосылған. Одан кейін мұнда F, G бар. Яғни осындай графымыз бар біздің. BFS-ті қолданатын болсақ, BFS-ті біз айттық, Q-ді қолданамыз дедік. Яғни біздің бірінші нүктеміз А болсын. Яғни мен мұнда Q деп қойып қойайын да. Яғни бірінші нүктеміз А-дан бастаймыз. А-дан бастайын, А-ны біз мұнда неге салып қоямыз? Q-ға саламыз да. Q-ға салып, Q-дан қайтадан А-ны алып, А-ны мұнда пультқа салып қоямыз. Яғни А-ны көрдік. Және А-ға қарасты, мысалы, Б мен F қой. Б мен F-ті мына Q-ға салып отырамыз. Яғни Б, F. Яғни А-ны өшіп тастаймыз да. Б мен F-ті Q-ға салдық. Сонымен А-ның жұмысы бітті бізде. Одан кейін А-дан кейін Q-дан келесі элементін аламыз. Келесі элементі Б. Б-ға келгеннен кейін Б-ның өзін көргеннен кейін, мұнда біз қойып Б-ға кірдік деп. Және бұның Б-ға қарасты А, С, F қой. Яғни А-ны біз онсыз жазып қойғанбыз. Мұнда P деп. Яғни С мен E қалды. Яғни Q-ға. Қазір былай жазайын. Яғни С мен E-ні салып қоямын Q-ға. Содан кейін бұның жұмысы бітеді. Бұның жұмысы біткен соң, енді Q-дан келесі элементіміз F. F-ті аламын. Яғни F-ті алғанда, мына Q-дан F-ті өшіріп тастадым. F-ға кіргеннен кейін, F-ті мұнда жазып қоямын. А, Б, F деп. Одан кейін А-ға қарасты бізде F-ға қарасты А бар, одан кейін G бар. Яғни А бізде мына жерде онсыз орналасқан. Енді G-ді мен мына біздің Q-ға қосып қоямын. Одан кейін F-пен жұмысымыз біткен соң, F-ті өшіріп тастаймын да. Одан кейін Q-дағы келесі элементіміз C ғой. C-ді аламын. C-ді алғаннан кейін, C мына жерде, яғни C-ді мұнда қоямыз. Одан кейін C-ға қарасты B, E, D бар. Яғни B бізде онсыз да қарастырып қойғанбыз. Енді D мен E бар. Яғни мына жерге D-ны қосамыз және E-ні қосамыз Q-ға. Одан кейін S-ның жұмысы бітеді. Соның жұмысы біткен соң Q-дағы келесі элементіміз E. Яғни E-ні қараймыз. E-ні қараған кезде E-ні мұнда P-ға саламыз. P-ға салғаннан E-ға қарасты B, S екеуі бар. Яғни B, S екеуі де мұнда бізде P-ға салып қойғанбыз. Одан кейін бұның жұмысы бітеді. E-ның. E-мен біткеннен кейін келесі элемент бізде G. Яғни G-ді қараймыз да. Мұнда Q-дан G-ді алып тастаймыз. G-ді қойғаннан кейін G-ға қарасты F бізде
f біз онсыз да мынандай пойтқа салып қойғанбыз. Яғни оны қарастырмаймыз. Яғни жиын жұмыс біткен соң одан кейін q'дағы келесі элемент b. Одан қараймыз. Одан қарап оны мына пайызға салып қоямыз. Және бұдан кейін с мен e, с бізде онсыз да пайыздың ішінде бар. Сол үшін оны қарамаймыз да, біз бұданмен жұмысымыз бітеді. Одан кейін келесі элемент q'дағы e. Онсыз да бізде орналастырып қойғанбыз пайызға. Яғни қарасаңыздар, біз мына жерде a, b, f, былай қойып қойын. a, b, одан кейін f, одан кейін бұның келесі элементтер s мен e, f, g, одан кейін d. Яғни осындай қатармен уже бәрін қарап шықтық. Енді мен осының несін жазып көрейін, кодын жазып көрейін. Яғни бізде граф бар. Графта а мен байланған бізде b бар. Және f бар. Келесі b. Ода бізде мына жерде b мен байланған c мен e бар. Келесі элемент c. C мен байланған b, e, d бар. Ал d-да бізде тек бір-ақ элемент байланған, ол c. Келесі e-де бізде b мен s байланған. Келесі f, f-та a мен g бар. Ол g-да тек қана f бар. Яғни мына графты біз осындай түрде салып қойдық. Енді келесі кезекте біз функция жазамыз. Бізде егер start point болса, яғни адан бастап, яғни әр элементті былай қарап отырамыз кезек-кезек. Яғни біз мына жерде көзден көргенде Q-ді құрамыз. Яғни Python'да Q-ді осындай Python'да библиотека арқылы құра аламыз. Яғни Q-ді құрдық, және сол Q-ға осы старт нүктемізді қосып қоямыз. Аны қостық, және мен сіздерге мына жерде біз қарап отырдық қайта-қайта, мына яғни a бізде пайыздың ішінде бар, жоқ дегенде. Яғни соны қарайтын біз андай син деген жиын құрып қоямыз. Және одан кейін пайыз деген біздің соңғы шығаратын массивіміз. Басында бос болады. Одан кейін енді осы Q бойынша тексере береміз. Яғни Q-дан жаңа келесі элементтерді алып отырдық қой. Яғни осы тексереміз. Одан кейін
әркез осы Q-дан бір элементті алып, соның мысалы біз жаңа мында қарағандарыңыздай, яғни басында бізде Q-дің ішінде A болды, және A-ны алып тастап, A-ға қарасты мына жерде B мен F қой. B мен F-ті неге салып қойдық? Q-ға салып қойдық. Яғни A-ны пәсқа қосқан кезде. Ол сияқты мына жерде біз, мынау бізде бірінші алып тұрған A, мынау U деп тұрғанбыз. Яғни оның келесі элементтерін біз былай қараймыз. Бізде граф берілген. Графтан яғни A мен байланған барлық элементтерді қараймыз. Біздің жағдайда A мен байланған B мен F қой. Соны қараймыз, және одан кейін біз мынаны ескеру керекпіз. Жаңа біз мынада S-ға келген кезде S мен байланған B, E, D болды ғой. Яғни B бізде P-дің ішінде орналасқан. Яғни сол үшін біз тексереміз. Мына F деген бізде мына, яғни біз оны бұған дейін неге орналастырдық па жоқ па, соны біліп алу керекпіз. Яғни орналастырмаған болсақ, осы элемент, яғни мен видео қойшы. Онда соны біз осы Q-ға салып қоямыз. Және де мына пәзға, яғни өзіміздің соңында шығаратын массивке өзіміздің жаңа элемент A әрпін салып отырамыз. A-ны соңғыста салып қойдық, старт. Яғни вид салып отырамыз. Де деген жерде қосып отырамыз. Соңында біз қайтарамыз, яғни тексеріп қойын. Ана жақта A деп кетті бұның орнына. Жоқ, қойыңыз, нұрғын. Осы мұқтаймыз. Өттің. Бұл жағын мұқтаймыз бұда қандай. Invalid syntax. Nothing seen. Басында мында жерге старт. ABFCE. Яғни біздің кодымыз осылай болады. Яғни біз басында Q сәлес еттік, және жаңағы пәзбен мына жерге sin дегенмен қоспай. Sin дегенде бір адамдар мысалы әртүрлі жазып жатыр. Біреулер sin дейді, немесе біреулер visit деп жазады. Яғни мынандай мен жаңағы галочка қойып жаттым ғой. Яғни көрілді, көрілмеді деген сияқты. Соны осындай бір жиын құрады да, сол жиынға сақтап отырады. Яғни қарап отырамыз, бұны біз бұған дейін көрдік па деген білдіреді. Енді бұл бізде BFS. Енді DFS жазатын болсақ, тура осыны мына жерге мен қайтадан сызайын, осы графты.
Енді dfs-қа келетін болсақ, бұл жерде біз стек қолданамыз. Стекті өздеріңіз білесіздер, осылай белгілеп қояйық, және син деп, яғни біз көрмегенімізді енгізіп отырамыз. Одан кейін пәз, яғни біздің көрсететін жауабымыз. Бірінші элемент біз адан бастаймыз. Ана стекқа салып, қайтадан аламыз. Яғни мына жерде мен син деп қойып қояйын. Ана. Яғни аны көргеннен кейін аның ішінен келесін қараймыз. Б-ға кіреміз. Б-ға кіргеннен кейін бұны стекқа салып, яғни мына жерде біз аның әр элементін қараймыз мына жерде. Бірінші бұны саламыз, одан кейін F-ті саламыз. Яғни B мен F-ті салып қойдық. Одан кейін енді қайтадан алған кезде стектан F-ті аламыз. Яғни F-ті мұнда жазып қоямыз. Және де F-тің келесі элементтерін қараймыз. Яғни A мен G ғой. Яғни бұл жерде мен A бізде онсыз да көрініп тұр. Көргенбіз. Тек қана G-ді енгіземіз стекқа. Одан кейін келесі элементі жоқ. Яғни мен F-ті енгізіп қойдым. Мен стектің келесі элемент аламын. Яғни келесі элемент G. G-ді алып шықтым да, G-ді мұнда пәзға қосып қоямын. G-ді қостық, одан кейін ештеңе жоқ. Енді мен стектан келесі элемент B-ді аламын. B-ді алып синға қосып, пәзға қосып қоямын. Одан кейін B-ға қарастылар С мен Е. Яғни мен стекқа С-ны, сосын Е-ні қосып қоямын. Яғни бұны көріп біттік. Бұны көріп біткеннен кейін стектағы келесі элементіміз бізде Е. Яғни стектан Е-ні алып, яғни Е-ге қарасты элементтер бізде Б мен С ғой. Б біз онсыз да көріп қойдық. Және С бар. С-ның өзін қайтадан саламыз стекқа. Және Е-мен жұмысымыз бітеді. Енді стектан келесі элемент аламыз. Яғни ол бізде С. Және де С-ға қарасты элементтер Б, Е, Д. Яғни Б мен Е бізде онсыз да көрініп тұр. Яғни тек Д-ны саламыз стекқа. Яғни С-мен жұмысымыз бітеді. Одан кейін стектан келесі элемент Д-ны алып тастаймыз. Д-ны қосамыз және Д-ға қарасты элементті қараймыз. Д-ға қарасты С бар, бірақ С бізде онсыз да көрінген. Яғни онымен Д-мен бітеді. Енді келесі элемент стек С-ны алып тастаймыз стектан. Яғни тексереміз, ол бізде онсыз да көрінген, яғни бізде осылай бітеді. Стектің жол, яғни А-дан бірінші G-ға дейін барды. Одан кейін Б, Е, С-да, яғни осылай барды. Енді осының кодын жазып көрейік. Бұның коды BFS-қа ұқсас. Яғни бірдей деп айтсақ та болады. Екенің кодтары. Бұл жерде біз Q-дің орнына стек қолданамыз. Яғни Python'да стекті былай массив ретінде қолдана берсек болады. Болып қоямыз. Енді болды ғой. Мен мұнда BFS деп жазайын. Келесі DFS. TPS біз мұнда бұдан бастапты ғой. Яғни бізде мына жерде графта бұл берілген.
Бірінші белгеннен бастап барып кетеді екен. Append бола бере ма стекке? Push разница жоқ шығар да? Append бола береді. AB FG деп барды. С еді. Яғни көрейік қасып append деп стартты қостық. Мұнда стек болып дегенде бұл соңғы элемент алады. Яғни мына Q-да бірінші элемент алды ғой. Так, қай жерде қате болуы мүмкін? DFS-та. Соңғысын алғаннан кейін соседнийін алып кетіп отыр ғой. Тіке кетпей жатыр да. Я соны қарап тұрмын. ABCD болу керек. ABCD болу керек ана жерде. Алғаннан кейін соседнийге кетіп қалып отыр. Бірінші F-ті алу керек еді. F-ті алып G-ға кетіп, одан кейін барып BSD. Енді мына жерінде дебаг жасап көрсек болады. Сразу. Кірді. BF. Мына жерде ол F-ті алу керек еді стектен. -1 қаласың қайды? Стек -1. Мына жерде біз қосқан кезде мына жерде кішкене басқаша болу керек логика. Яғни біз сиінді біз ондай емес. FG BSD. Осылай. Яғни біріншісінде біз қараңыздар. BFS-та біз ABF дейміз деп әрқайсысына қосып істейміз ғой. Ал DFS-та кішкене логика басқаша болады.
яғни мына жерде. Міне қазір уақыт бүтініп жатыр. Яғни түсінікті ме? Сұрақ бар ма? БФС, ТФС бойынша. иә түсінікті керемет. Яғни негізгі логикасы осы ғой. Мына жерде басында көрсеткендей БФС деген осылай кетеді, ТФС былай кетеді. Және біз бұны массивтерде де қолданады. Массив деген матрицада. Матрицада санда болады, там 1, 1, 0, 0 деген сияқты сандар. Ол кезде біз мынандай 4 бағыттарды қолданамыз. Яғни оңға болған кез ол біз координатада 1, 0 дейміз ғой. Астыға болған кезде 0, 1, солға болған кезде минус 1, 0, үстіге болған кезде 0, минус 1 деген сияқты. Яғни осындай 4 бағыт бойынша қараймыз да жан жақта. Соларда осы жаңағы BFS, TFS бойынша стек пен Q-ларға қосып салып отырамыз да, сол бойынша жүгіріп қарап шығамыз. Рекурсиямен қарап жүрмедік пе? Мен запись тоқтатайын.